Assalomu alaykum dostlar. Bugün sizlerde eng kichkintoy, biroq o'ta engayli kompyuterman tanishtiraman. Bu Apple kompaniyasining Mac Mini degan kompyuteri. Bu kompyuterning ko'lami kitobning ko'lemindagi g'ana, biroq o'ta ulkan xizmatlarni atqaradi bu kompyuter. Chiqqanidan biroz vaqt bo'lsa-da, ko'pisi bile bermaydi. O'tkani kichkintoy deb o'ylaydimi, qo'rqadimi, durust demay qoladi deb o'ylaydimi. Ko'pisi so'raydi. Bugun endi so'men egizay-tegizayli tanishtiratin sati keldi deb o'ylayman. O'zimning Apple kompaniyasi bilan hech qanday kelishim shartim yo'q. Tek o'zimning 10 yil qo'llangan tajribamdan sizlar bilan bo'lishgim keladi. Aralaringizda осындай ыңғайлы компьютер іздеп жүрген, болмаса осындай комфортный отырғысы келіп, ыңғайлы қолданғысы келіп, компьютер іздеп жүргендер болса, міне осы обзордың пайдасы тиеді деп ойлаймын. Енді жақындап таныссақ, бұл компьютердің ең бірінші фишкасы әдемілігінде. Бұл Apple компаниясы бар махаббатын арнаған сияқты болған, өте әдемі жасалған, қолыңда ұстап отыра бергің келеді. Қай жағынан қарасаңыздар да. Столдың үстіне қойған кезде өте комфортты тұрады. Өзі ғана тұрады, мониторға жалғанады және жұмыс істелген кезде экран ғана жұмыс істеп тұрған сияқты әсер қалдырады. Бұл үйткені бұда ешқандай дыбыс шықпайды, тып-тыныш тұрады. Корпус алюмин болғандықтан жылуды өзін алып қояды және де бұда сенсорлар тұрады. Корпуста сол сенсорлар компьютер қызған кезде ғана вентилятор жұмыс істейді, қалған кезде тып-тыныш тұрады. Бұл енді ең басты плюсі деп ойлаймын. Бұны көп кішкентай деп ойламаңыздар, бұл көп деген жұмыстарға жарай береді. Мысалы, біз дыбыс жазу студиясында қолданамыз, бізге өйткені максимальный тыныш компьютер керек, өйткені микрофонға жазылып қалады, компьютердің дыңылдаған дауысы ертең бізге дауысты өңдеген кезде кедергі болады. Бізде енді мына жерде кабинамыз бар бөлек, бірақ кейде компьютердің қасында жазатын кездер де болады, сол кезде өзінің қызметін толық атқарады бұл компьютер. Біздің қолданатынымыз бұл компьютерді үйде қолданамыз. Жұмысқа алып барып, жұмысымызды жалғастыратын кезде, мысалы, жесткий дискпен алып жүрсек, проектілерді, файлдарды. Үйде компьютерде бір заттарымыз қалып қоя береді. Ұмытып кетеміз, қайттан барып келу керек болады. Сол кезде біз мына компьютермен жұмыс істейміз да, бұл компьютерді ешқандай жесткий диск көшірмей, өзін алып кете саламыз жұмысқа. Сөйтіп жұмысқа келіп жалғастыра береміз. Сол кезде бізде ешқандай файл қалып кетпейді, қалып кетеді деген ой болмайды. Жұмыстағы мониторға барып жалғаймыз, жалғастырамыз, кешке үйге барып үйдегі мониторға жалғаймыз да жұмыс істеп кете береміз. Бұл өте ыңғайлы. Ноутбуктағыдай, аймақтағыдай, моноблоктағыдай экраны, клавиатурасы болмағандықтан бұл қатты соққылардан қорқа бермейді. Іші өте компактный, ыңғайлы жасалған. Сондықтан соққыдан, құлағаннан қатты қорқа бермейді. Алып жүргенге ыңғайлы, мысалы, көп бұзыла бермейді, өйткені жаңа экраны жоқ, шлейфі жоқ деген сияқты заттар аз. Сол жағынан ыңғайлы. Кез келген нәрсеге жалғана береді. Мен HDMI арқылы кез келген экранға жалғанады. Мысалы, мені Thunderbolt арқылы да жалғанады. Thunderbolt арқылы звуковой карталарға жалғаймыз қазіргі шыққан. 4 USB-сі бар. Міне, FireWire звуковой карталар жалғауға болады. Интернет және де міне SD карта дейді. SD картамен фотографтар фотоаппараттың флешкасына кеп салып көшіріп алғанға өте ыңғайлы. Өзім осымен қолданамын. Смартфонның SD картасында салып, смартфон толған кезде көшіріп алуға болады. Мінекей наушник және дыбыс кіргізуге болады, AUX дейді. Сосын жаңа басты ерекшелігі бұдың ішінде жаңағы өзінің динамигі болады. Ол өте ыңғайлы, ешқандай колонка іздеп жүрмей, өзімен ақ жаңағы жеңіл-желпі нәрселерді тыңдап, музыка тыңдап, кино көріп, өзінен кәдімгідей дыбыс шыға береді. Ол да өте ыңғайлы деп ойлаймын. Және мына алдында сенсор, пульт пен сенсорды қабылдайтын да несі бар. Бұның бұл компьютерлердің 2011, 2012, 2013 жылғыларын алсаңыздар болады. Олар қатты қымбат емес, қол жетімді. Және де ол компьютерлерді өздеріңіз күшейтіп алуларыңызға болады. Кәдімгі ноутбуктың оперативкалері азулар сия береді, келе береді. Екі слоты болады, оған өзің қалағаныңызша сала бересіздер. Және де бұл компьютер көп кішкентай болғанымен, оған екі жесткий диск салуға болады. Екі SSD диск, болмаса
Бір SSD диск системаға және екінші жесткий диск архивке жұмыс істеуге тауыр ен салуға болады. Оған былайынша ойламайсың, екі жесткий диск кетеді, бірақ ішінде оның бәрі есептелген. Алған енді тиімді деп ойламаймын өзім. Оларды алмаймын, өйткені қатты қымбат болады. Одан гөрі үлкен компьютер алған тиімді деп ойлаймын. Мысалы, 2011-ден бастап алсаңыздар, қатты қолданбағандарын, сіздер оны бағасын өте аласыздар. Өйткені тып-тыныш тұрады, Mac системасы жазылады, ол Mac системасында ешқандай вирус көрінмейді, антивирус қоям деп ойламайсыздар, және де файлдарыңды вирус жеп кетеді деп ойламайсыздар. Үйдің семейне архивтер болмаса, жұмыстағы өте маңызды файлдар болса, ішінде сақтап, қолдансаңыздар қолданбасаңыздар, шкафқа салып қойсаңыздар, кәдімгі кітап сияқты тұра береді. Кейін керек кезде алып, телевизорға да жалғауға болады. Мінекей HDMI арқылы болмаса, кез келген мониторға жалғайсыздар. Өте ыңғайлы, маңызды информациялардан ешқандай қорықпайсыздар. Мысалы, Windows компьютер болса, менде смартфонымды жалғап, одан кейін суреттерім бәлді бұлдырлап кетіп, вирус жеді ма, содан жалғағаннан кейін суреттерім екеу болып кетті, үшеу болып кетті, бұлдырлап кетті, бір файлдарым ашпай қалды, сондай нәрселер болған. Ал енді мынаған смартфонды жалғап көшірсем, файлдарымды жалғасам, менде ешқандай ой болмайды. Мысалы, 10 жылдан аса қолданам, ешқандай бір вирус жеген деген ондай жағдай болмаған ешқандай. Әлі тұр сол файлдарым, ішінде ешқандай ондай нәрсе болмаған. Дыбыс жазу студиясында қолдануға болады дедім. Және де бұны фотографтар қолданса болады, жаңа видеоблогерлер, жаңа видеомонтаж, жеңіл видеомонтаж жасайтындар бәрі қолданса, күнделікті үйде қолдануға болады. Мысалы, YouTube қарауға, интернет, кино, мысалы, кез келген үйдегі қолданысқа жарай береді. Енді тек қана үлкен проектілерді көтеремау мүмкін, мысалы видеомонтаждың үлкен проектілерін, оған енді кәдімгі стационарный компьютер қолданады деп ойлаймын, оған арналып шығарылмаған. Және де біз осындай студия аппараттарымен айналысамыз, осындай компьютерлермен айналысамыз, егер сіздерге осындай компьютерлер қажет болатса, және осында компьютерлерге программалар керек болатса, біз сіздерге осында компьютерлерді құрастырып бере аламыз ойыңыздағыдай, және программаларын сарып бере аламыз. Бұған Mac системасын салуға болады дедік, және де Windows-ты да салуға болады. Немесе екеуін де бірге салып қоюға болады. Сіздерге осында компьютерлер керек болса, тауып бере аламыз, және де көмегімізді айта аламыз. Және де өздеріңіз ойларыңыз болса, комментарийлерге жазыңыздар. Егер де сіздерге ішіндегі апгрейд жасау, қалай ашып, жаңа термопастасын ауыстыру, жаңа обслуживание жағынан жаңағы видеокөрілеріңіз келсе, обзор түсіре аламыз. Болмаса, өздеріңіз істеп, басқа да орыс сайттарынан, шетел сайттарынан, шет тілдерде басқа көрсеңіздер болады. Ал егер қазақ тілінде көрсеңіздер, комментарияға жазыңыздар, көргілеріңіз келсе, біз сіздерге ішін ашып, қалай ішін апгрейд жасап, қалай тазалап, қалай күшейтуге болады, және қандай программалар болу керек, сол жанды сіздерге көмек бере аламыз. Және де осы каналға тіркеліңіздер, алда осы студия техникалары, компьютерлер жайында, программалар жайында, аппарат салыстырулар жайында көптеген видеолар болады. Каналға жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Келесі видеода жолыққанша сау болыңыздар.